Еліміздің премьер-министрінің орынбасары Гүлшара Абдықалықова мен білім және ғылым вице-министрі Тахир Балықбаев Маңғыстау аймағына барды. Үкімет басшысының орынбасары өңірдегі әлеуметтік сала басшыларымен кездесіп, жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасының орындалу барысымен танысты. Соңғы 3 жылда Маңғыстау облысына 9,16 миллиард теңге бөлінген. Биылда осы бағдарлама аясында тағы 2,16 миллиард теңге жұмсалыпты. Бұның жұмыссыздық деңгейінің біршама төмендеуіне септігі тиген. Сапар барысында үкімет басшысының орынбасары облыстағы білім беру саласындағы өзекті мәселелерді қозғады. Арнайы туризм колледжінің жұмысын қарап жатырмыз. Бұнда барлық колледждің басшыларын жинап, істеліп жатқан жұмыс, қазір колледждің жұмысын қалай жандандыру керек, стандарттарға байланысты жұмыс берушілермен қалай жұмыс істеу керек, сол мәселелерді қараймыз.